ұзақ атқан таң қазақша контентті қолда арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз биік жотадағы шоқ қарағай баурайынан ауылға құлай созылған соқпақ жолмен төмен аяңдаған ұлдай билеп бара жатқан құйыннан бетін қалқалайыққа бұрыла жүріп өзіне қарсы жолыққандарды кешкі сауынға асыққан қыз келіншектер қашанда бір қалпынан айнымайтын салқын қабақта елді танып қаймыққандай ықса жол берді балаңыз аман есен келіп көзайым болдыңыз ба апа қуанышыңызға ортақпыз бәріміз сондай қуанып жатырмыз рахмет шырақтарым құрметтерің құдайдан қайтсын үйге келіңдер қонақ болыңдар жүзіне жадырай қарағандардың алыстай беріп сыбырласқандары бұған ап анық естіліп орнында қалшиып тұрып қалды баласы әлгі әнипаға үйленбекші көрінеді Қойшы и қайдағыны айтпай қыз құрып қалып па е түрмеден келген кісіге қатын не қыз не ойбай ау алса несі сөпет өзінің жеңгесі емес пе жетсе жеңгесін алса бәрінен де шешесін айтсаңдаршы баласы сотталып кеткенде де сыр бермеп бет, енді қайтер екен қайтсын жалғызы қой. бала бала деп бар ғұмырын босқа өткізгенде түсінбейтін шығар байғұс үйіне қалай жеткенін сезген жоқ ұлдай әл дәрмені құрып әрең дегенде өрістен қайтқан бірер тұяқ қой ешкіні қораға қамап ішке қу бұталарды алып кіргенде төңіректі қою қараңғылық басқанды. ешкім жоқ екенін сезсе де тіржан қайдасың деп дыбыс берді жауап болған жоқ тып тыныш тек қос бөлмені бөліп тұрған пеште маздаған от ұшқыны тіршілік нышанын сездіргендей күндізгі шудан із қалмаған аракідік ауыл сыртындағы тас жолмен ерсілі қарсылы зу еткен машина көрілі естілді құдай бергеніңе шүкір деп күбір ол япырау осы уақытқа дейін тіржан қайда жүр әлде әлипанның үйіне кетті ме екен ах әлипан бір кезде өз қолынан түсірген нәзік келіннің орнына алты жеті жылдың ішінде дөңгеленіп шыға келген Шыған жан талайды жамағайын қаынсы қол аяғынан жан кетіп жылжарым төсек тартып жатты да өткен жылы дүниеден өтті артында шикі өкпе де қалмады шіркін құдай ау құдай көзің бар ма сенің егер көзің көріп құлағың естісе неге мені азаптайсың деп анда санда дауыс қылып жылап алатын әлипәнға бұлар тіпті не дерін білмейтін ұлдай ғана сар төсек боп сарсылған сорлы қайнысының күніне мың өлген дәрменсіздігінен зардап шегіп өшіп бара жатқанына күйініп қасынан шықпайтын ақыры әліпәнді де өзінде құтқарды азаптан енді міне қараңғы үйде ұзақ отырды жападан жалғыз оң жақтағы терезе әйнегі өменнен өтіп қорқынышты туғызады аяғын әрең басып кереуетке келіп қисайды жастықты умаждап қанша ұйықтайын десе де көзі ілінер емес қайта ұйқысы шайдай ашылып есіне қай қайдағы түсіп соншалықты ауыр ойдан басын көтере алар емес Баса ауырған сайын өзегін өкініш өртеп бүткіл тіршілігі түкке тұрғысыз мағынасыздықпен жалғасып енді соның бәрін санасына сыйғыза алмай қиналып дәл қазір алладан ақ өлім тіледі артынша ойынан өзі шошып кетті шынында да өткенімнен не қалыпты менің қыздай қосылған қосағым соғыстан оралмады содан қалған жалғыз тір бетін қақпай өсіремін деп екінші рет ерге де шықпадым мен арсыз өзім ұнатқан еркектің алдында да кішірее алмай жөн жосықсыз өршелендім ау сонда кімге сүйенгенмін бақи жас мәңгі бақи қайратты боп жүрімін дедім бе осы уақытқа шейін тірі пендеден бетім қайтпаған тірі пендеге жалынышты боп көрмеген мен бейбақты қартайғанда ұлының ұятына күйіп өлсін деді ме жаратқан ием ұрғашы болып жаратылсам да намыспен өрлікті серт етіп тірлік кешсем мұның несі айып ет, әлде осы қырсыққа себеп боп отырған шектен шаққан намысқойлығым мен өрлігім бе қай кезде қандай әйел өрлігімен өрге озып ет ендеше маған не жорықты ойлап отырсам бәрі құрғақ қиял жалған әйтпесе мен бебақтың өрлікпен жеткізген адалдықпен қайсы кеудесінде намыс болса бүйтер ме еді ол ар жағында жетесіздік қой түбіне жетіп тұрған жетесіздік кеудесін кере күрсінген ұлдайдың өне бойын өзінің өткеніне деген өкініш уыты кернеп кетті ай хай шіркін дүние ай сүйенер ұл боп тумаған соң сүйсіндірер қылықты қайдан іздесің тек манағы естігенім өтірік бола көр. о жаратқан ием жалғызымның қызығын тазалығынан бере көр Тұңғи ойға батқан сайын көңілі құлази береді бір сәт бұл азаптан бұл дүниеден мәңгіге құтылатыны есіне түскенде бәрібір бәрібір жарық тіршілікке деген қимастықтан әлгі әзірдегі жаман ойынан жүрегіне әлдекім ине сұғып алғандай өз өтіркеніп, қиналғанын сезді асыққанымен үлкен адамның сөзін бұзып кете алмай әжептәуір уақытын өткізіп алды әйел қартайғанда қызық екен ау өз өзінен ақыл айтқыш тіпті менің асыққанымда шаруасы болсай шы деп ойлайды жақбардың үйінен шығып бара жатып жағыпарды енді қайдан іздеймін үміт біраз тұрды да әлипәннің үйіне қарай аяңдады бірақ ойнан лезде шошып уақыт оздырмай тезірек басқа біреуді іздеймін деп қайтадан кері оралды тіржанның анасы ғой тіржанның анасы деп іштей күбірлеп барады құдай ау тіржанға не болды екен шіркін ол өзінің отты жанарымен қыздардың жүрегін дір еткізетінінен өзін әлде кім ұнататындығынан мүлдем бейхабар ғой әттең намысын бастырмады әрі ұят әт, дедім әйтпесе осы қысықтық бәрінен алдын ала аралашалап алатындай жағдайым бар еді бірақ өзінің тарапынан еш өрін байқай алмағандықтан өзімді еңкейтпедім дегенмен де іштей сенуші едім әсіресе қадала қарайтын көзқарасы көп нәрсені аңғартушы еді үнсіз сендіріп үміттендірген жанарын қайтып ұмытармын ұдайы тіл қатыспасам да соңғы рет кездескенде бір бірімізді ұғынысқандай едік ол менің өзі үшін бәріне дайын екендігімді тіпті қыңыр қисықтығымен кемшілігімен ақыл ойымды жаулап алғанын әсте сезер ме сыр тартқаны ма лып етпей жай ғана қызыққандығы ма бірде тесіле ұза аа а, а ақ қарап қыдырайықшы деген сонда деймін ау өзімше бәлісіне қалғаным не десеңші қайта айналып соқсын қадірімді артқызайын дедім бе неден қаймығып несіне сырт айналып қуанышымды білдірмеуге тырыстым бәлки сонда сырласып бетімізді ашып үлгерсек басқаша болар ма еді қайтер әттең соңынан өкінгеннен не пайда енді ұлпанның бетін бері қаратып көңіліне титтей демеу бола алсам соған да шүкіршілік іздеп таппаған соң басқа шоферді қолынан жетектеп жағыпардың үйіне алып келді ықта тұрған машинаны әрі қарап бері қарап әр жерін шұқылап біраз тұрған жігіт үміттің өтінішін жерге тастай алмай аудан орталығына апару келісімін берді алдында жағыпардың өзін тауып әкелейін деп тұр еді кейін қыздың әп әдемі түріне сүйсіне көз тастап үн түнсіз соңынан ере бергенін аңғарған жоқ аяқ астынан көңіл күйінің көтеріліп жүре бергеніне де мән беріп жатпады екеуі мен ұлдайдың үйінің жанына келіп тоқтады да үміт жүгіре басып ішке кіріп кетті үй ішіндегілердің жайбарақат отырғандарынан секемденіп степ қалған қыз батан шалға бұрылды сұраулы кейіппен апаң сені іздеп жатыр деді қарт әлсін әлсін есімінді атап шақырды соған қарағанда есін жиған сияқты тезірек жақындашы жанына келдің бе жарығым кел бе ірі сөздері бөлініп бөлініп шыққанымен ұлдайдың дауысы ап анық естілді келдім ұлапа, апа жаныңыздамын ұлапа. машина алып келдім қалаға барамыз емделесіз өзім емдетемін бірақ мені сүйреп қайтесің онсыз да саған масыл болғаным жетер о не дегеніңіз ұлапа. апа о не дегеніңіз мен ештеңе де тындырғаным жоқ сіз үшін бұл менің парызым ғой ұлапа мен сізді жақсы көремін өзіңіз білесіз мен ананың ықыласын ешқашан көргенемен неге екенін білмеймін сізді білгеннен бері анам туралы жиі ойлайтынды шығардым сіз сіз менің анам сияқтысыз қарғам ай қарғам ай деді ұлдайдың иегі кемсеңдеп екеуіміздің тілегімізді құдай біліп қосқан ау не айтайын тәуірмін қартайғанда жан сауғалап қайда барамын көптің тілеуі сенің тілеуің үшін болса әлі көретін жарығым бар шығар Жалғыз басты әйел үшін өкініштен өртеніп өлгеннен жаман не бар десем де ретімен келген ажал болса кімнің жанын кім алып қалар дейсің дегенмен аздап жеңілдік бар бойымда менің дертім белгілі ғой өзіңе дәрі қонбайтын дерт қой менікі ұзақ ойланып барып қайтадан үмітке қарад іммен келші бері дегендей емеурін танытты ойындағысын айтуға батылы жетпегендей қыздың қолынан сипап құдай бағыңды көтерсін айналайын деп күбірлеп жатты бірнеше тәулік есін білмей нәр татпай қиналған адамның өзіне осынша жылы сөздер айтып аналық мейіріммен еміренгендігі үміттің сай сүйегін сырқыратты жанарынан үзіліп түскен жасты көрсетпей аурудың тер иісі сіңген көрпесінің шетімен көзін сүртіп алды ешкімге байқатпай қарағым деді ұлдай әлден уақытта осы жасымның ішінде ешкімге жөн жосықсыз еміреніп көрмеген пендемін жастайымнан жесір қалдымда да адуындау боп кеткенім рас несін жасырайын тіржанның мына масқарасынан бері өткеніме қапаланып құса боп жатырмын мүмкін біреудің етегінен ұстағанымда тіржанның бұл күйге ұшырамас па еді деп те далбасаланамын қалайда балаға әкеге ұқсас әлдекім керек екен айтайын дегенім тіпті де бұл емес айтайын дегенім егер қарсы болмасаң осы үйде тұра бер құдайға шүкір бөлме жетеді Өзіне деген өзгеше мейірім бар бойымда бөтен пиғыл жоқ айналайын тауым шағылып жер жексен боп жатқанымда жақсылықты өзіңнен көрдім қуатымды қайтарған әуелі құдай сосын өзің үміт толқып кетті басқа сәтте жо жоқ келіп тұрамын жиі жиі дер қазір мұны айта алмады абдырап біраз тұрды да ендіше мен машинаны қайтарайын ба сол сонымен әлде нәрселерімді әкеліп алсам ба екен бүгілдің ғой қарындас қашан жүреміз шофер кабинада тыпыршып отыр екен бармайтын болдық қазір менің нәрселерімді алып келеміз мен ұл мен бірге тұратын болдым қызық екен деді жігіт басын шайқай еркіңіз білсін сыртта машина дауысын естіген жағыпар жылы төсектен атып тұрып терезеге жабыса қалды ой мынау менің машинам ғой қызық екен қап не боп қалды екен ұят болды ау жігіт асығып аптығып киіне бастады сыртқа шыққанда машина ұлдайдың үйінің жанына тоқтай қалды жағыпар нестерін білмей біраз тұрды да өзінің үйіне қарай бұрылды артына қарап еді әлипән үйінде жаңа жанып тұрған шырақ өшіп қалыпты алға дымдағанымен еркінен тыс күш жігітті лезде әлипәннің үйіне алып келді есіктің кілті ілінбей ашық жатыр қараңғы үйге кірген жағыпардың көзі ештеңе көрмей тамағын кене. әлипән селт етіп жауап қатпады әлгі әзірде өзі жатқан ортаңғы бөлмеге жақындаған жағыпар солқ солқ жылаған үнді естіп есікке сүйене состиіп қалды қимылсыз бұдан жарты сағат бұрын жарасымдылықтың назды қылықтың думаны болып еді деп кім айтты мынау төрт қабырғаны ештеңеге түсінбеген жағпар әлгінде әлипән екеуі қатар жатқан кереуетке қарап еді ешкімді көрмеді сөйтсе әлипән диванға етпетінен түсіп жылап жатыр иығы селк селк еткен келіншекке батылсыз жақындады ақырын ғана оның білегіне қолын тигізіп қасына отырды әлипән мұны кім деп білгісі келмегендей көңіл аударар емес ешкімнен тайынбайтын тайсалмайтын өркөкірек өзімшіл әйелді жағып танымай тұр саған не болды деп әлсін әлсін қайталай басын кеудесіне қарай деп, екі иығын көмкерген қолаң шашын иіскей беремін деп еңкейгенде анау жігіттің қолын жұлқып тастады орнынан ұшып тұрып бет аузын жауып кеткен қап қара қалың шашын екі жаққа сілкіп сілкіп қалды да терезенің алдына сүйеніп жүңпке тесіле қарады қолдарын айқастыра салған сен жалтақ жігітсің деді әлден уақытта егер жалтақ болмасаң машинамды біреу айдап барады деп шыға жөнелер ме едің артыңа бұрылып тым болмаса бір ауыз сөз айтуға нұршан келмей сасқалақтағаның не тек сен емес бәрің де сондайсыңдар жалтақсыңдар сендер еркек сымақтардың бәрі сондықтан да шын сүйіп шын күюдің не екенінен де мақұрымсыңдар қай ерке көңіліңді қалдырып жүрегіңді суытып еттеген деген сөз тілінің үшіне үйірілсе де жағы бар үндемеді бұдан былай маңыма жоама неге сен де жақсы көргенден емес қызыққаныңнан ғана келесің ешқайсыларың да шын ұнатқан емессіңдер мені кезінде күйеуім ғана шын сүйген мені әттең опасы жалған оны да бұйыртпады сонда не істеуің керек ал сендер білем неге айнал соқтап шықпайтындарыңды бірақ маған бәрі бір ха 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 а а а сен байғұстардың мыстарыңды құртатын мынау ғой әлипәң қолымен мақынын таянып жұп жұмыр аяғын жігіттің тізесіне салды шыныңды айтшы менен қаймығасың ә сенің орныңда болсам жақтан тартып тартып жіберер едім бірақ сенің қолыңнан келмейді ғой дегенмен ешқандай әйелді дәл мендей сүйгендей сүймегенің мені құшқандай құшпағаның анық қой ха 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 өйткені сен бұрын әйел көрмегенсің яғни енді сен мені ешқашан ешқашан естисің бе ешқашан ұмыта алмайсың әлгінде жігіт қолын қағып тастаған әлипән оқыстан жағыпарды құшақтай алды бәрібір алмайсың деймін өзің айтшы рас емес пе рас рас кеудесін намыс буып жаңағы сөздерге ызасы келген жігіттің өне бойын ашу кернеп соншалықты жабайылықпен әлипәнді есі кеткенше аймалады осы сәт жігіт көп жайтты үнсіз ұққан жанды жеріне тиген жаңағы сөздерден жүрегімді кетіп, алдында мың түрлі құбылып иірлеңдеген әйелге өз бойынан бұрын соңды байқамаған дүлей күшпен тиісті бұған дейін көңілі түкпірінде жалпы әйел қауымына деген ізгілік сыпайылықтан із қалмай қомағайлыққа салынғанымен еміреніп елжіреудің бәрін ысырып тастап тыраштанғанымен әлипәннің болмысында өзінің өресі жетпес құдіреттілік барын лашсыз мойындады әйел қылығының қайталанбас тәттілігімен өзінің дәрменсіздігін мойындаған сайын құшағында күйіп жанып жанып күйген әли жек көре бастады жек көрген сайын жабайы ашқарақтықпен оны өзіне икемдей берді құдай ау кім ескерген өзің енді енді еркек санатына қосылайын дегенсің бе әйел жүн жосықсыз ұзақ күлді жағыпар бойын дереу жиып алды Данғарадай бөлмеде есінен таңданша сықылықтаған әйел күлкісі оны мазақтап жермен жексен еткендей ді жігіттің ұзасы келді мен мұны мазақ етем десем бұл мені мазақ қылып жатыр мені мазақ қылғысы келеді әлипәннің алдында күштілік көрсетем де күпірлік екенін іштей түсінді де әл дәрменнен айырылған денесін көтере алмай сылқ етіп отыра кетті анау әлі күліп жатыр әлі күліп жатыр Шыныма, ма белгісіз әлден уақытта тиылды ау бірақ орнынан қозғалған жоқ манадан бергі күлкіден әлде шаршағандай әлде жалққанда кеудесін кере тыныс алды да ақ ұрып күрсінді ме жігіт түсінбеді мұнысын терезеден ұрланып түскен ай сәулесінен бөлме іші бозамықтанып жігіт көзіне әр нәрсе енді енді шалынды шашының дода додасы шығып еденде жатса да жарық дүниеге шалқалай асқақтаған әйел үн түнсіз үнсіздікті тағы да өзі бұзды кейде мен жалғыздықтан жарылып кете жаздаймын балам болса бәлкім мұндай күйге ұшырамас па едім әй бұдан да емес баласы барлардың да кешкен күйбіңін көріп жүрміз бір ғана қорқынышым бар ол тіржан ал сендер тіржанды ақтап алуыңа болады ғой әттең олмаған қайтып оралмайды бірақ мен оны ақтап аламын сондықтан да ертеңнен бастап тіржанды ақтап алуға аттанамын қашан босатқанша жанынан шықпаймын осы ауылда неге екенін білмеймін тұрғым келмейді келін боп түскелі көзім ашылған емес босағаны аттағаннан күйеуім дертке шалдықты жап жас басын мен ауру бағып қайраты қайтқан еркектің қас қабағын аңду оңай дейсің бе мен не көрмедім бәріне шыдадым ендігі шақта көңілімнің қалағанымен жүрейін десем жұртқа жексұрынмын ешкімге керек емеспін ең аяғы сағанда. бәрің де артық ауыз сөзден қорқасыңдар ешкімнің көзіне түскілерің келмей пәк боп көрінсек дейсіңдер бір үрейім және бар ол ұлдай түптің түбінде сол кемпірдің қарғысы жібермей ме деп қорқамын тек қорққандығынан тіржанды соттатып жіберуге дәтім бармас сол кемпірдің өміріне қарасаң азапқа жақын тұратын жан ба дерсің есін жиіп етегін жапқалы жападан жалғыз бір тауқыметін арқалап арпалысқанындағы ұтқаны қайсы жалғыздықтың азабына өз басым алмаспын отқа да түсерме суға да батармын бірақ жалғыз қала алмаспын ұлдай сияқтыларды аяймын бақи етегіне намаз оқып күйеуінің шаңырағын құлатпағанда кімге несіне жақсы атанғысы келді екен жұрты қадірлеп ағайыны сыйлайды делік бұдан оның бағы жанып дәулеті тасыды ма ендеше аяғын жеткенше жүріп құлашын жеткенше қарманып қал онсыз да қысқа ғұмырыңды кім көрінгеннің қас қабағына жаутаңдатып өткізгеннің несі сән мен жұрттың сөзіне түкірмеймін де мейлі ауыздарымен орақ орып орға құлатсын ағайынның алдар қаттандырғанына және алаңдар жайым жоқ жағыппар әлипәнға таңырғай қарады екілене антығып сөйлеген сайын көздерінің ақ қарасы айқындала жарқ жұрқ етіп сәніне енген әйелдің жүзі алаулап тұр өн бойындағы қайсарлықты қазіргі әр қимыл қозғалысы нақтылай шегеліп жатқанымен ашынғаннан көрі ағынан жарылып ашылғанға ұқсайды сөздері кесек шыққанымен даусы ақырын естіліп бұған дейін жөн жосықсыз деп өткір өзі өсіріп келгеніне титтей нышан қалмаған тепсініп сөйлеп емес тебірене мұң тарқатып отыр ызаланғаны ашынғаны да өзгеше тіпті сұлу боп көріне ме, қалай өзі іштей тамсанған жағпар сонда не істемекшісің деді саған күйеуге шығамын алмасаң басқа біреуге бәрібір маған Жақпар үндеген жоқ ауыр күрсініп көзін жұмып алды несі бар мұндай қатынмен қол ұстасып ғұмыр кешсем тақияма тар келмес көрік десең көрікке қылық десең қылыққа бай қыз айттырып той жасайтын әкем отырма. сол тойдың сынын көтеретін кім шығар дейсің ертең бірақ шешесі қалай қарайды көзін ашқанда таң қылан беріп үйдің ішіне сәуле шашып үлгерген екен тұла бойы тоңазып таңғы ызғардың бөлмені суытып жібергенін сезді тұр деді әлипән әкең үйінің төрінде жатқан жоқсың қорадан отын алып кел Бес шақпасақ құдайдың қу күні кісі өлтірер тіліңе тас байланып қалды ма әй неге үндемейсің деді және әлипән. қорықпа аламын десең де тимеймін қорықпа адымын қанша қарыштатқанымен өзіне ежелден таныс сүрлеу жол көз ұшында шектей шұбатылып созыла берді онсызда екі иығын езгілеген ауыр ойдың салмағы алға жылжыған сайын еселеніп еселене түсе бойын еңкіш тартқызғанымен сүйретіліп келе жатыр тамағы құрғап демі тұншыққан сияқтанды бірақ аялдап тізе бүгуге хошы болмай қайтсе де жүре бергісі келеді тынысын тарылтқан әлде күйініш әлде өкініш пе әлде үрей әлде күдік пе әйтеуір соның бірін де сыртқа шығаруға халі жетпей күрсінейін десе күрсіне жылайын десе жылай алмай қиналып барып қос қолымен кеуде тұсын басыңқырай үһ деді бұдан жеңілдеген жоқ көкірегін түйнеген әлде күйініш әлде үрей іште қалды өткеннен қалған өкінішті емес ертеңнен елес берген қорқынышы басым сүреңсіз келешегін ойлады күннің жарық сәулесінен бақтайып түн әмірі күшіне енген сайын соқпақтың шеткей шұбатылғаны көзге ұрмай айналаны қараңғылық жайлап бара жатты сонда ғана тіржан өзінің жалғыз емес әлипәннің де бірге келе жатқанын есіне алды артына қарағысы келгенімен мойнын бұрған жоқ қара бояудың да өзіндік жарығы болады екен ау деп ойлады қою қараңғылыққа көзі үйренген тіржан сірә қараң тірліктің де өзінше сәулесі бар яғни менің тірлігімнің де жанарына әр нәрсе әрең шалынып бүткіл тірлік түнге тұтқындалғанда тыржан манадан бергі көңілсіз ойларынан серпілейін деді қара түн оған бұған дейін ұрланып келген еркіндігін өзіне қайтарғандай еңсесін басып келген әлде өкініш әлде үрейдің азабынан құтылғандай аяғын алшаң алшаң аттап артта жоғалған әр адымның ізі ауыр ойдың жүгін жаншып жатыр айнала кеңістіктің ақ жарығын буып тастаған тып типыл тыныштық жігітке жақында жайлы көріне бастады көптен аңсап талайдан күткен бостандығының қадір қасиетін осы сәтте ғана ұғынғандай ешкімнің қас қабағын аңдымай ешкімге көз алартпай ешкімге көз алартқызбай тіпті сол көзбен атысып шабысқаныңды байқатпайтын қою түннің ығында жүрудің өзі бір ғанибет екен ау деп ойлады тіржан шіркін ай мынау айсыз түн созыла берсе ғой мен де жүре бере едім жүре берсем өткен кеткеннің бәрін ұмытар ма едім қайтер едім өткен кеткен деген мен үшін өтелмеген борыш орны толмайтын өкініш емес пе ендеше сол парыздың төлемін сезінбеу үшін сол өкініштің отына өртенбеу үшін өзгелердің жер жебіріне жетпеу үшін толып жатқан бәрі бәрі үшін неге мен мынау қап қара түннің құшағында тұншықпаймын өткенімді былай ысырып ертең тіпті ешқашанда аңғармайтын келешегім үшін неге мен мынау қара түндей қатып қалмаймын келер күнге артатын үмітіңнен айырылсаң өмір сүріп керегі не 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 десем де дәл қазіргі жағдайға дәл қазіргі еркіндікке аңсағаным және рас еді ғой сонда мен өлуге емес әйтеуір жер басып жүруге әйтеуір тірі пендеге жаутаңдамауға әйтеуір өмір сүруге асығып едім ғой сонда мен бәрібір жаутаңдауға асыққан екенсің ғой тағы да артына бұрылып қарағысы келді тағы да бұрылып қараған жоқ дүниеге ешкім мойын бұрып жалтақтамаған біреу болса ол менің шешем еді ал мен оған есімді жиғаннан жаутаңдайтынмын шешемнің өзгелерден гөрі мықты өзгелерден көрі нық екендігін сезінгендіктен де мен үнемі оның өзіне ғана өзіне ғана арқа сүйетінмін сөйткен шешемнің жан дегенде жалғыз пана анашымның осынша өзгеретінін кім болжаған отыз жасқа жеткенше еміреніп елжіреп келгенде әли пәнға бөтен емес өз қанының жесірінен соншалықты безініп соншалықты бүлінер деп кім ойлаған аяқ астынан морт кетіп кездейсоқ ашуланса теріс бата бере ме еді баяғыда қазақтар мұндайды қуана құптап әмеңгерлік жолы деп жесірінен оңайлықпен айырылмай деп жатпаушы еді сол заманның сол жағдайдың шет жағасын көріп өскен шешем неден шошынды неге қаймықты кімге қырсықты тағы да артына бұрылып қарағысы келді тағы да бұрылып қараған жоқ менің де өліп өшкен ештеңем жоқ еді осы әлипанға бәрі де мағынасыз соқтықтан басталып масқарашылықпен аяқталған Ендіше, ше бәрі де қайтадан басталатын сияқты тіпті басталған да сияқты өз қолымен түрмеге жаптырған әлипан өз еркімен күні түні тыным таппай екі ай бес ай жүгіріп соттың алды артын торуылдай өзіме де өзге де жалынып жүріп басымды арашалап алды міне енді не істесем де ерік өзімдікі жо жоқ бас еркіндігім мені әлде неге міндеттейді әлде неге міндеттемесе екі иығымнан жеп жатқан не ана алдындағы ақталмаған борышым ба балғын жеткен үмітке жеткізе алмаған жетімсіреген сезімім бе құдай ау бұл борыш ешқашан өтелмеді екен ғой екі иығымдағы зылбатпан әлипаң кеше ғана бар үмітке үйленгелі жүр шешең саған үмітті алып беремін деп қанша тырысқанымен ұнысынан тік шықпайды өздері де пәлен ай бірсен деп тыным таппай жүргенімнің тектен тек емес екенін ұққан шығар жоқ мен сені бәрібір ешкімге бермеймін деп етау. ау сені ешкімге бермеймін деген сөзді бұрын соңды естімегендіктен бе бір түрлі жүрегім жылып қалғандай болып еді тағы да артынан бұрылып қарағысы келеді тағы да бұрылып қараған жоқ шынында да әйелі құрғыр құрақ ұшып құлап жатса қалай шыдарсың бұл әйелі құрғырдың қолынан келмейтін жоқ ау төрдегі басымды есікке сүйреп барады міне қайда жатыр әйелі құрғырдың әлипәні құрғырдың құдіреті бірақ көңілі қалса өзі құлап көңілі қалса өзіңді құлатса қайтерсің тағы да құздан құлатса сосын тағы да тағы құлатса қайтып тұра алармын ба тұра алмасам шы тіржанның басы айналып жүрегі көкірегіне сиймай дүрс дүрс соғып демін алқына алды пәлен пұт өзі сүйреп әрі тартып бері тартып орнынан қозғауға әл дәрмені жетпегендей қары талып тізесі дірілдеді дәл осы сәтте ол меңіреулік пен еркіндіктің арасында таңғажайып ұқсастық барын сезді не істеп не қоюы не тындыруы өз ықтиярында болғанымен тіпті басқа кездегі басқаша жағдайы еске алмағанда мына тұрысының мағынасыздығы сарғая күткен жеке басының бостандығындай боп көрінді оған. Біраз уақыттан бері тағатсыздана аңсағаны еркіндік емес пе қол жеткен еркіндігі ауылына жақындаған сайын тұла бойын ескілеп өзін әлдеқандай иессіздікке итермелейтін сияқты әрі сәрі хал кешіп шарасыздықтан басы қазандай болған тіржан әлден уақытты беті ауған жаққа тұра жөнелді асығып аптығып өне бойы салқын сұстылыққа оранып жүрегі үрекпіп денесіне ие бола алмай сайтан жел екпінмен ентелеп келеді өзін өзі тоқтатуға шамасы жетер емес санасына сыймайтын жұмбақ күштің қамшылауымен ұшып кете жаздап ұшып түсе жаздап тастай түннің қай бағытында лағып бара жатқаны өзіне де беймәлім жанталаса жүгіре берді жүгіре берді қайда неге ұққан жоқ ұққысы да келген жоқ омақаса құлап түскенін білді құлағының дәл түбінен шыңғырған дауыстан есін жиды әлипан да мұны құшақтай сүрінген екен не көрінді саған не болды саған әлипан еңкілдеп қоя берді бір қайғымды бір амау үшін жүр ой сен соң сорлы басым алдыңда, азабын жалғыз өзің емес Мен де де арқалап келе жатқан жоқпын ба қателесіп қалтпассам мұның да ауыртпалығы өзімде ғой жолдан тайдырып сүріндірсем де қолтығыңнан демеп сүйемелдеген өзім едім ғой басыңа іс түскенде артыңнан кім іздеп барып қай ағайынның араша тұрып еді мына маңдай қорлыққа жаратылған ғой тар маңдай сор маңдай өз маңдайын өзі пергілеген әйелдің қолынан төмен тартқан тіржан құдай үшін тоқтай тұршы деді әлсіз үн қатып басым айналып кеткені басым айналып барады әлипан әрең дегенде тиылды солығын баса алмай аракідік өксіп қойып етпетінен сұлап түскен тіржанның басын көтеріп кеудесіне сүйеді басым айналып кеткені деді тіржан мынау тастай түннен ажырағым келмейді таң атпай тұра тұрса екен қорқамын жарықтан қорқамын таң атпаса екен апа бір ауыз сөз айтсаңыз шы тым болмаса бір ауыз сөз ұлдайдың қатарына ілесер ілеспесін білмей біресе оң біресе сол жағынан шығып берекесі қашқан үміттің бұдан басқа айтары да қалмаған тәрізді бір ауыз сөз Шоққарғай баурайына өрлей сызылған соқпақтың сорабы жазықпен жалғасқанда ғана ұлдай артына бұйыл жатқан жүрегі шымырлап қоя берді жүйке жүйесі босап қимастықтан тұла бойы әлсіреп әлде запыран әлде зар тамағына тірелді де түнектеле кеттетілді. салмағын игере алмай әлі құрып екі қолымен екі бүйірін таянып алғанда ғана өзін өзі ұстап қалды жанарына іркілген жасты тиған жоқ биік жотаның баурайында дөңгеленген ауылы көзден бал бұл ұшып бара жатты бірер қадам төмен аттаса оймақтай ауылының көзден ғана емес көңілден де қалыс қалатынын ойлағанда шыңғырып жіберді тумысында дауыс қылып ойбайламағандығынан ба үні шықпады мұнысын өзі байқаған жоқ бірақ ішінің удай ашып өзегі өртенгенін тамағын тіреген түйнектен құтылмағанын сезді түріңіз бұзылып барады деді үміт жыламсырап бетіңіз қисайып кетті дегенге дәті жетпеді жүзін жуып өңешін айғыздаған ашқылтым тамшылардан әр нәрсе әрең әр шалынып анадай да бұлдыраған ауылы көзінің алдында бір аударылып бір төңкерілді айналайын сен осы жерден қал ештеңеге алаңдама ұлдайдың үні жарықшақтанып шықты қайтып келемін дедім ғой үйге өзің ие бол өзің қайтып келесіз ғой деп күмәндана тіл қатты үміт тезірек оралыңыз апа оралмағанда қайда барамын отыз жыл түтінін түтетіп қабырғасын күзеткен шаңырағымды сірә қиып кете алмаспын соңғы сөздерін сыбырлап айтты әлі де өзінен бір елі қалмай келе жатқан үмітке әлсін әлсін қара қатарласа берді де тоқташы деді сәл аялдайықшы сен енді қайта ғой үйге жүрші өзім шығарып салайын таң да атып келеді әне тезірек үйге жетіп ал сырт адамның көзі түссе суыт жүрісіңнен секем алар сұрағандарға көксеңгірдегі ағайындарына кетті дерсің сұрамаса ешкімге ештеңе айтпа ылдимен жүру жеңіл болғанымен әр адымын санап бара жатқандай басы төмен салбырап ықылассыз аяңдаған үмітті көзімен біраз жерге ұзатып салды ауылы енді енді атқалы тұрған таңның бозарып бозармаған құшағында қысылып қымтырыла қыр астында тұншықты үмітке сездіруге дауал жарасы аяқасты жарылып көзден парлаған жасымен жұтынып жұтынып қыстыға жылады көмейіне кептетілген түйнектен бәрібір құтыла алған жоқ көз жасына булығып екі иығы селк селк етекен ұлдай жанын жегідей жеп келе жатқан ащы зарын айғайлап айғақтауға айдалада жалғыз қалса да даусы жетпей іштен құсаланып келеді әйел пендесі боп әлдекімге екілене жылап салмақ салып көрмегендігінен бе әлсіз боп еркек кіндіктінің алдында ашылып шашылып үйренбегендігінен бе өзіне ғана сеніп тәккаппар тірлік кешкен қайран ұлдай дәл қазірге жетімек жағдайын басқаны былай қойғанда мынау жапан түзге жария етуден аулақ Сыңсымай жылағанда бір басының қуанышы мен ренішін үнсіз көтеріп бәріне үнсіз көнгенде түптің түбі бетім ауған жаққа кетем деп сірә да ойладым құдай қосты деп көңіл жарасқан қосағының шаңырағын құлатпаймын деп шалқайғанда боздақтан қалған тұяқты жеткіземін деп жетектегенде көргені осы болса бұған дейінгісі өзін өзі алдарқаттау ар асқақтық дегені де өзін өзі үміттендіріп азап шегу екен ғой бүткіл тірлігі жесірлігінің жалғыздықпен шайқасқан қасіреті боп жалғасқанымен соның бірін дабыраламай тұмшалап баяғыдан бері іште тұнып іште қыстыққан бітеу қайғы енді тамағын тасқып тіреп алған «Шықынып барып ой ой деді сонда ғана тынысын тарылтқан түйнек сыртқа лықсып сарайы кеңіп сала берді де бар даусымен өкіре жылады еңіреген сайын еңкілдеп еңкілдеген сайын шемен боп қатқан шері тарқап қайда неге бара жатқанын сараламастан ұзақ жүрді еркінен тыс күштің әсері өзін құла төбесіндегі ескі бейіттердің жанына алып келгенін байқады қалш қалш етіп етпетінен түсті денесімен жер құшып саусақтарын топыраққа сүңгітіп жіберді де жұдырығын түйіп алды жиі жиі соққан жүрек құсқанат көңілдің аптыққан демі біразға дейін тыншымай ентігіп жатты басымен жер ноқып топырақты емірене иіскеді дір дір еткен денесі енді енді сая тапқандай тұрғысы келгенмен қимылдауға дәрмені жетпеді құдай ау бар салмағымды мына қара жерге артсам да екі иығымды тескеніне ауырлық о бастан пешенеме жазылған зілбатпан жазымыштан құтылу мүмкін емес екен ау әйтпесе жермен жексен боп дөңгеленген дүниенің ортасында домалатқан бо ненің зауалы Олдай қос қолымен топырақты тағы да салалай түсті беті қатпарланып қалса да топырақтың қылдау екен Мойның созып жоғары қарап еді жақын маңның бәрі қап қара боп одан әрі қара бояу сұйықтала түсіп көзден алыстаған сайын бозамықтана берді тарамыстан тартылып қалған денесі босаңси бастады алыстан оттары жылтырап құлағына еміс еміс үнестілді. Тіршілігіні ұлдай үшін артта қала бара жатқан сияқтанды кеудесін кек кернеп кетті кімге кеттенгенін неге ызаланғанын өзі де ұққан жоқ жалғанда жалғыз жақыннан титей жақсылық көре алмай қаңғырып кетіп бара жатқанына ма ел басына ауырсын туғанда бұдан жаман күнде де азабына шыдаған алтын аулынан босағасынан енді заман тыныш жұрт аманда қашып бара жатқанына болмысында жалқыр рет мауқын басарлықтай ешкімге еркелей алмағандығына ма? ата бабам аруағы кінәлама мені менің сүйенер де сенер де ешкімім жоқ күйеуден қызық көрмедім жалғыздан опа таппадым талай жыл үздігіп күтіп асыққанда жеткен жерім ақталуға асығыппын жермен жексен болуға асығыппын деп күбірледі ұлдай қалып кетіп қайтадан көзін ашты Ол ғажап барша дүниені жұтып жіберген түн қараңғылығы қайда қалған арқасынан езгілеген ауырлықтан енді енді сейілді бозаңданып барып жарық тартқан әлем аясы көгілдір түске малынып тұрып алды қауы жарған таң шапағынан нұрлана түскен жер беті бір көгілдір түстің ғана сан мың түрінен жалт жұлт етті таңғажайып сұлулықтың өзіне тән сиқыры есінен танып жатқан әйелдің бойына қуат жартқандай болды ма еңсесін езіп келген ауырлықтан бірте бірте сейілген ұлдай айналасына аңтарыла қарап өзін сергек сезіне бастады есі кіріп ақылына келген сайын жаңа туған жас салқында салқын сұлу сұсынан әрі именіп әрі таң қалып, өзі үшін әлде қашан семген. әлде қашан үміттің болар болмас ұшқыны жүрегін маздатып кәрі денесіне күш біткендей жатқан жерінен көтеріле берді ата бабам аруағы қуат бере көр деп орыннан тұрып барып қайтадан құлап түсті қаусап қалған денеге қуат дарды дегені қарапайым ғана тілегінің тәнін мазақтай қытықтаған алдамшы кескін екен жас таңның қайталанбас келбеті көзінің жәуін алып көңілін масайтқанымен ұлдайдың сырылдаған кеудесі мен мұқалған жігеріне ешқандай құдіреті жүрген жоқ алыста жылтыраған оттар таңның аясында көмескілене жоғалып түнгі қадыр қасиетінен жұрдай боп ұлдайдың жанарына шалынудан да қалды еміс еміс талып жеткен әуен үздіктері барған сайын күшейіп мазасыз ызыңға жалғасты шыркөбелек айналған жер ме көк пе басы ма ұлдайдың екі шекесі зіркілдеп соншалықты тынымсыз ызыңнан құлаға шыңылдады ұлдай үшінші рет тұруға әрекет жасады тәңірі тілеуін беріп әйтеуір құлаған жоқ тәлтіректеген аяғын әрең басып сүйретіле түрегелді естідіңдер ме ұлдай бір аяқ бір қолы жоқ шалға тиіп кетіпті ғой қалайша қартайғанда күйеусіреп не қара басыпты оны әй қойыңдаршы күйеусіреп шықса да дұрыс деген баяғыда сөйтуі керек еді баяғыда қора қопсының үйін баласына да ағайынына да емес алыстан алашына тастап кеткені қалай Жағбар енді үмітке үйленет дейді несі бар үйленсін енді тіржан не істер екен үйін дауалайтын шығар не істеуші ол баяғыда үйі бар қатынның қолына келіп кірген жоқ па еді ал бардың шешесінде қуаныштан еш жоқ дейді ұлдайдың мүгідек шалға шыққанын естіген жұрттың біреуі күліп біреуі күрсінді біреулері таңдайларын қағып енді біреулері көздеріне жасалысты. қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде деген бөлім бар осы бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық